Ізінен аңыз ерген Ильяс Есенберлин. Бүгін осындай атаумен қаладағы номер 15-ші орта мектепте облыстық конференция өтті. Шараға өзге мектептерден, жоғары оқу орындарынан және ғылыми әдістемелік орталықтан жиналған 60-тан аса адам қатысты. Шараның дәл осы мектепте өтуі жайдан жай емес. Білім ошағына 2021 жылы Ильяс Есенберлиннің есімі берілген болатын. Әрі 10 қаңтар даңқты жазушының туған күні. Мектепте жазушы өміріне шығармашылығына арналған түрлі шаралар өтіп тұрады. Арнайы қазақты тарихмен қауыштырған қаламгер атты үлкен қалалық деңгейдегі әдеби тағылымдық кеш өтті. Оған біздің жергілікті ақынымыз Ертай Ашықбаев келіп, өзінің ой-пікірлерін білдірді және арнайы мектебімізде сол кісіге арналған бюст ашылды. Одан кейінгі түрлі мысалы Астана қаласындағы Ильяс Есенберлин атындағы нөмірі 67-ші мектеп гимназиясымен біріккен ұстаздар шәкірттермен бірлескен Есенберлин тағылымы атты, сонымен қатар жеңіс күніне арналған Есенберлиннің майдан жырлары атты Фейсбук әлеуметтік желісінде онлайн кездесу өтті. Осы кездесуде Есенберлиннің Қозы көрпеш деген ұлымен пікірлесіп ой бөлістік.